Ұзақ өмір сүру құпиялары. Біз энергияны дұрыс тамақтану мен ұйқыдан емес, өзімізді жақсы сезінуден аламыз. Тамақтанғысы немесе ұйықтағысы келгенше қуанатын және көңіл көтеретін балалар сияқты болыңыз. Қатаң ережелерден арылыңыз. Сонда сіз өзіңізді жігерлі және бақытты сезінесіз. Келесі, артық салмақтан арылыңыз. Хинахара өмір бойы тамақтануға мұқият болды. Таңғы асқа ол кофе, апельсин шырыны және біраз қасық зәйтүн майын, түскі асқа печенье қосылған сүтті, ал кешкі асқа көкөністер, балық және күрішті жеді. Аптасына 2 рет ет жеген болатын. Келесі, әрқашан алдын ала жоспарлаңыз. Доктор Хинахараның өмірінде дәрістерге, кездесулерге және ауруханада жұмыс істеуге толы жұмыс кестесі болды. Сондықтан ол